армысыздар. Нұрбол деген бір тарихшы жігіт шығыпты. Жаңа Зубайда апайдың несінен көрдім, каналынан. Қазақ деген жаңағыдай ұлт, басқалары жаңағыдай диаспора деп, енді этнос деп жүрміз ғой. Қазақ титульный халық, осы жердің иесі, мемлекеттік тіліміз міндетті түрде бәрі білу керек. Бізде многонациональный деген ол Советский Союздан қалған сөз деп, сөйтіп мына жақта ұлтшыл болып жаңағыдай кеудемізді орып әйтеуір қашқандары қашып, сол шетелде сөйтіп айқайлап жүрсе, мынау көкеміз айтады, бізде өте көп ұлтты елміз, олар диаспора емес, осы елдің азаматы дейді. Сонда Сталиннің кезіндегі сол қиянат сонда өмір бақи басымыздан кетпей ма? Сонда не болып кетті сонда? Олар тағы құқықтарын шығарады ғой содан кейін, бұл да біздің ел деп. Не айтып отырсың?